dostlar, bu Jomaydar Bulatbekoğlu YouTube arnası. Özlerinizbilen kayda kavuşkanımızda öte katta kuvanıştımız. Bugün bizde jaña şığarılım, jaña tüsürülüm. Jaña kala eline, Taypaqtan sonal Arjayık öñirinen Abılayxan Maqsutov degen bağırımız keldi arnaya. Bizler karşılap aldık. Öte kuvanıştı olduk, märe sare bolup jatırmız. Osı Abılayxan bağırımızdın kelgenin jaqşı jağınan paydalanıp qalayık dep osı эфирде түсүрүп жатırız. Әбүш бауырым, енді Абылайхан Әбүш дейін. Қош келдің, елге қош келдің, жаңғала өңіріне. Жалпы әсерің қандай? Сол жерде бөлісің. Қош келдік, Айдар бауырым. Енді әсермен бөлісетін болсақ, Әбүш Кекілбай атамыздан асып, мен ештеңе айта алмаймын. Жаңғала күйдің астанасы деп Әбүш атамыздың өзі қазақтың заңғар жазушысы бағасын берген Әбіштің сөзі қазақтың сөзі. Сондықтан осы елге келгенде өзімде іштей ниеттен жақсы көңілмен келдім. Құрманғазы мен Динан мені, Али Жандылеу атамыз мені сол күйшілердің еліне келгесін өзім бір рухани байып өте бір үлкен әсер алдым. Оның бірден бір көрінісі, яғни кеше өзінде көргенде Қали Жандылеу атындағы өнер мектебінің күйшілерімен күй тыңдап, Гүлбар апамыздың өнегелі әңгімесін тыңдап, сөйтіп рухани байып қалған жайымыз бар. Ол Жаңғала деген жақсы жайсаңдардың жері мен үшін. Мен үшін күйдің астанасы, рақ шақсы ақындарын жері, оның бірден бір куәсі, бірден бір дәлелі осы Жаңғаладан небір талантты ақындар шығып жатыр. Республиканы мойындатқан Шерхан Талап ағамыз, Аслан Тілеген ағамыз бар, Жандарбек бауырымыз бар, кейіннен Азамат Бақи, Мәлен Ғилымхан, Нұртілеу Қадырұлы сынды жақсы дарынды ақындар өсіп өніп осы жерде өздерінің өлеңге деген бастауын осы жерден алған. Сондықтан мен осы Жаңғаланы күй елімен қоса жыр елі деп те атағым келді. Рахмет ниетіңе. Жалпы енді Алайхан, сені біраздан бері танимын, шығармашылығыңмен таныспыз. Айтысқа да қатыстың, әлі де қатысып тұрасың. Онымен қатар мына жыршылық өнерге де өзің бейімсің. Маңғыстаудың, Атыраудың, Ақтөбенің әрине жер таңдамайсың, соларды өзің жаныңа жақын жаттап алып жатасың. Бірақ қазіргі кезде сол Абылайхан мына жазба поэзияға қарай ауысты. Оны Facebook әлеуметтік желісінен оқып жүрміз, өлеңдерінді өзің де бізге оқып жүрсің, сырттай бақылап жүреміз, мынандай риза боламыз жақсы өлең жазсаң. Жалпы осы жазба поэзияға қарай ауысуыңа не себеп болды? Ауысуыңа деген енді көп көңіліңді осы жазба поэзия бөліп жатырсың қазір. Ал енді өзім жайлы айтар болсам, өзім бұрынғы қазіргі Ақжайық ауданы, бұрынғы Тайпақ ауданы дейді, сол жерде дүниеге келдім. Құрқылтай дүниесінде Қадырғұл деген шағын ауылымыз бар, сол жерде кіндік қаным танып, сол жерде өстім. Балалық шағым бар, түгелдей барлығы сол ауылда өтті. Қой бағумен, жылқы қайырумен асық атып, дән теуіп сол жерде балалық шағымды өткіздім. Әлі де сол өзімнің ыстық ұямда сол жерде тұрып жатырмын. Енді жазба поэзияға келер болсақ, мені сол жазба поэзияға бірден бір келуіме себепкер болған өзімнің қадірлі ұстазым қазіргі таңда аудан орталығында қара шаңырағында Жұбанға руханияттан ұлтқа қызмет етіп жатырған Сағынтай Есенғалиев деген ақын ағамыз. Сол кісінің тәлім тәрбиесін алып, сол кісінің жігерімді жанып әрбір жазған өлеңдеріме пікірін айтып,
осындай мен Абылай хан бол қалыптасуыма сол кісінің бірден бір себебі бар. Содан тағы бір себебі тайпақ негізі даладағылар мен табиғи таланттардың өсірілген жері деп білем. Мен өзім әркімге өзінің туған жері ыстық дейді, бірақ оны көпшілік те мойындайды. Оның бірден бір себебі рухты ұлдар да сол біздің жақта өсірілген жуан атамыз бар, Молдағалиев, жуан Молдағалиев, Қазыбек Құттымұратұлы, Сағат Әбдуғалиев, мына кейінгі өзіміз шамалас аға бауырларымыз бар, Айбол Исанғалиев, Абылай хан Қуаныш, Әнуар Аманжол секілді жақсы жақсы ақындар бар. Мен өзім сол жұбанның елінен болғасын сол Саба Қазыбек ағаларға еліктеп бір жағынан жазба поэзияда солардың жолын жалғастырып келемін. Енді абыройды жалғастырып келеміз, оны алдағы уақыт көрсетеді. Рахмет жауабыңа. Абылай хан бауырым, енді ақыннан жүз сұрамай отыра алмаймыз. Өзіңнің жан қалауымен өзіңе ұнайтын бір лирикалық өлеңдеріңе оқып жіберсең, екі өлең өзің қалауымен. Бірі «Күрсінбеші» деген өлең бар, осыдан бір екі жыл, бір жыл бұрын жазған. Ендіше соны оқып берейін, қабыл алыңыздар. Ол күрсінсе, күрсінеді қара аспан, тауларында сілкінеді сілемі, жапырақтар үзіліп кеп ағаштан қара жерді төсен шығып түнеді. Ол күрсінсе, күрсінеді құрлықтар, буырғанып дөңбекшиді көк теңіз. Ол жыласа, жанынан көп мұңлықтар, бір сұрапыл жыр оқымай өтпеңіз. Ол күрсінсе, күрсінеді жұлдыздар, тас төбемде жанатұғын түн маздап, айдан сұлу айпар аппақ бір қыз бар, тағдыр оның маңдайына мұң жазбақ. Ол күрсінсе, күлді ғалам күрсінер, соқтығысып көкте бұлттар жосылып, ақын жаны бәрін көріп түршігер, ал кейіннен бірге жылар қосылып күрсінбеші. Рахмет Әбіш бауырым. Енді мысалы күйшіні шақырсақ эфирге күй тартқыза береміз, әншіні ақынды шақырсақ ән айтқызамыз, өлең оқытамыз. Енді осы жолы өзің осы келгеніңді жақсы жағына пайдаланып, бірде өлең оқытып, бірде бағандай жыр айтқызып, бірде өзіңнің авторлық өлеңдеріңді сұрап отырмақпыз. Сондай ойымыз, жоспарымыз бар, әрине сен қарсы болмасаң. Енді жалпы сұрағым мынандай болмақ. Жалпы сен айтыскерлігіңді білеміз, бағандай жыр термелерге қатты құмар екенін білеміз, жазба поэзияны да білеміз, бірақ та мына сені танитын публика дейді ғой, өзіңнің таныстарың, ет жақын бауырларың ғана біледі, араласып жүрген орта. Ал қарапайым халық сенің композиторлық қырыңды көп біле бермейді. Сенің өзіңнің бағандай көңілің соққан кезде қолыңа домбыра алып ән жазатынын мен білемін, және сөзінде өзің жазасың. Жалпы осыған ән жазуыңа не себеп болды, соны бізге баяндап берсең, көрермендерімізге толықтай айтып берсең. Біріншіден ән жазуыма бірден бір себеп болатын нәрсе, мен өзім жайықтың бойында өскен баламын, балалық шағым барлығы жайық жағасында өтті. Сол жайықтың жағасында жайықтың ағысы, толқындары бір әдемі, бір тоғыстар шығады, жарды жаға құрған тоғыстардың өзі үлкен әсер етеді ғой, шығармашылық адамға. Сол бір жағынан. Екінші жағынан мен өзім атты жақсы көремін, асау мініп басауларды үйретіп, сол ат үстінде отырған шақта былай қарап тұрсаңыз өзімнің үлкен шабыт сыйлайды аттың ішіне. Сол кездерде бір ыңылдап бір шығармаларды кейін үйге келіп басықпай домбыраға салып солай шығарамыз. Көбіне сол даладан, аттың үстінен, жайық жағасынан, сондай жерлерден алған өзіме шабытты. Композиторлық жағынан да, шығармашылық поэзиядан да. Абылай хан бауырым, енді өзіңнің авторлық әніңе кезек берейік. Орындап берсең, бізде домбыра бар, бір емес екі домбыра бар, ана жақта да домбыра бар. Бұл мен өзім орындап
Onda birin benim de ana birinde alıp para katkan kompozitör demesim, bırak özümden жүрөк жарды чыгарган туундун бар, сөзүндү өзүм жаздым. Анам ана жайда. Шыгуу тарыхына токтолайсыз боюнча. Шыгуу тарыхы кыска нусу. Менин анам өзүн турган абалда Карашаңыракта сонда туруп жатыр. Жасынан бейнетти көп көргө, көп көрүп келе жаткан адам. Ол кисинин менде Зейнетін, зейнетін көрсін дейді ғой қазақ. Әзірге зейнетін көріп келе жатыр өмірін. Алла қаласа енді біздер үй болып аяққа тұрып жатсақ, қалған кезінің қуанышын көрсетеміз деп ойлаймын. Алланың қалауымен сол анамыз аман болсын бастысы. Әлі жақсылықтар алда деп үміттенемін. Ал енді сіз сол ана жайлы ойлаймын. Әнімді орындап берейін. Өзімде әнімді өзім жаздым. Хабарлар. О, менің қайран шешем ауылдағы сыйлайдың ақшасында қанса көзілмеген ұлын дойла сезебін жүрегімнің ауырғанын көмегін қайран шешем ауылдағы шер жатыр жүрегінде тарқалаған тағдыр қыры шалқалаған анам кетіп барады тайғақ кешіп ауыр жүгін өмірдің арқалаған құлыным деп сүйетін маңдайымнан айналайын өзіңдей мәрданадан тойғада біздер дойлап кеш барасың кеш батса қызыма деп кез таласын жатады төсегіне дұға қылып тойдырып тамағына бес баласын о менің қайран шешем ауылдағы жер жатыр қалаған тағдыр қырын көрсетіп шалқалаған анам кетіп барады тайғақ кешіп ауыр жүгін өмірдің арқалаған құлыным деп сүйетін маңдайымнан айналайын өзіңдей мәрданадан сен тірісің мың шүкір жарат қарыздарымын сол үшін әр ақтанға сені бейдеп көруге жаратқанба табан астын құнып тұр сауаптарға сен тірісің мың шүкір жаратқанға ой рахмет домбыраны мына жерге қойып қоя берсе шапаппай жақын жерге домбыра керек болады бізге рахмет, керемет өнерің үстесін, Аллаха бауырым. Енді ана туралы жазылған жырлар, шыққан өлеңдер көп қой. Бірақ та бұл өлеңде шынайы жүректен шыққаннан кейін, шынайы анаға деген махаббаттан туғаннан кейін бұл өлеңде осы қазақ эстрадасында, қазақ ән өнерінде бір орны қалатын ән болады деп ойлаймыз, солай үміттенеміз. Жақсы бір орындаушысын тапсын, халықтың арасында кең тап қаралсын деген бізге тілегімізді жолдаймыз. Енді осы лирикалық өлеңдер жазасыз ба? Андай болады ғой. Поэзияға қатысты емес, мысалы әнге қатысты. Мысалы көңілге, мысалы анаға, әкеге, отанға деген махаббаттан бөлек
өзінің көңілдейін мен жазатын сондай өлеңдерім бола ма? Мысалы, бір ортада бір әсіл өлеңдер керек болады. Бір ортада мысалы, жастар ортасына лирика көбірек өтеді. Ал қалай? Мысалы, сен ән айтуға барғанда, мысалы, достарың жиналып қалады, я болмаса, ағалардың қасында ән айтқан кезде, сен көбіне қай өлең сұрайды дегенім ғой. Қандай өлеңдер өтімді қазіргі жастарға, қазіргі аға буын өкілдерге? Қазіргі жастарға көбіне сол лирикаға өтімді махаббат жайлы. Енді аға буын өкілдерге де көбіне ел жайында, елдің болашағы жайында, қазіргі болып жатқан мәселелер, сол өзекті мәселелер жайында сондай өлеңдер сол аға буындарға жақсы қабылдайды алдыңдар. Ал жастар көбіне сол махаббатпен айналысады. Енді өзіңмен қатарлас замандастар келіп қалады мысалы. Оларға әзіл өлеңдер өтімді шығар мысалы. Әндер, әзіл өлең оқығандар. Көбіне көп, негізі ортада көп өзім өлең оқи бермеймін. Көбіне сол тыңдаған жақсы көремін. Сосын анда-санда бір қазақтың негізі әу дейтін қазақ табылады ғой қай-қай жерден де. Бірақ әнінде есесі бар, есері бар деп шамамыз келгенше жан жаққа былай-былай нелерден ауытқып кетпей мәнді мағыналы әндер айтуға тырысамыз. Кейде отырыстарда болады, иә, бір көңілді әндер шыққан жерлерден. Рахмет Алихан бауырым. Енді деген біздің де мақсатымыз сұрақ қойып отыру саған, сенің ішіңдегі сырыңды шығару. Сенің бұл мысалы деген әңгімеңді осы халыққа, елге жеткізу, қазақ еліне. Енді тағы кезекті бір әңгіме берсек, өзіңнің жан қалауыңмен тағы бір ән орындап берсең, ол өзіңнің әнің бола ма, я басқа адамның әні бола ма, өз еркіңде бол. Жан қалауыңмен орындап берейін, өзімнің қалауыммен. Қазақта тамаша ақын бар, Жұматай Жаппаев деген ағамыз. Сол кісінің «Айыбым болса кеше жүр» деген өлеңнің сөзіне сөзін жазған Жұматай ағамыз, әнінің авторын ұмытып отырмын, айып етпейсіздер. Немесе сол әнді орындап берейін. Тамаша, тыңдайық. «Айыбым болса кеше жүр» асқақтау жерден барады. Жырладым сені неше жыл, жандандып неше қаланы. Жылаптан түссен алғаттап, тәкәбір асқа ой түрменен. Қалың ел сені ардақтап, қарсы алса дебен гүлменен. Өрілген жылда ой тойғанда, әйеліңнің туған күні деп, әйелісе деп мейрамда. Жетпесін сонау арманға, жеткен менмен де ой құдырет. Ақынның тілін алған ба, ақынға бәлем бірлігірет. Ақынның тілін алған ба, ақынға бәлем бірлігірет. Айыбым болса кеше жүр. Домбырадан айырғым деп отқан жоқ сен, Абылайхан бауырым. Жұп болсын дегенде екі өлеңді айтып жатырмын, бірақ тағы да осы біздер негізінде көрерменге жұмысты жасаймыз ғой. Көрерім болу керек. Және енді менің жалпы мақсатым мысалы 2000 көрерім я болмаса бір 500 лайк емес. Бірнеше уақыт өткеннен кейін де қарағанда сол көрермен ләззат алу керек та сұхбаттан. Мысалы мен Қатим Алаберді-Ғалиев ағамен сұхбаттасамын. Өзіңіздің манағы ұстазыңыз, рухани ұстазыңыз Сағынтай көкеміз, ол кісіні көп едім, ол кісіні мен де ұстаз тұтамын. Сол кісіден сұхбат алдым, кейін мен де бір уақыт қарағанда, егер де мен әрине көрілімге көп мен істемеймін, мән бере бермеймін.
Бирок да осы сұхбат энди көрүлүмү деп көп болот. Кийин караган кезде де бир маанилүү руханий лаззат сыйлайтындай сұхбат болады деген ойдам. Тагы да бир ән сурайм сөзүңнен. Энди бир әзилге калжыңдатуу бир өлең болса, мына көрүлмөлөрдүн көңүлүн көтөрөтүн бир әнди орундай болсун. Энди әзилге калжыңга жакын болсо, анда өзүмдүн шаармашылыгымды орундап берейин. Ән дегенде Мұстан 2 жыл орнын шықты, ға. Онда да сұл далада қой жайыртын шығарған әні. Негізі бұл поэзия ба, Мелес Қосынбай бағамызын. Мелес Қосынбайды өзім жақсы сүйіп оқим. Оқсын біраз өлеңдерін көріп, түйдік-түйдік шумақтарым деп. Содан бір күні кітабын оқып атсам, отырсам жаңағыдай. Сендей қызды сендіруге серт еттік дегенде. Содан өзім әрине бармаған адаммын. Айдалада қой бағып жүрген адам бар. Жаңағы өлең деген әсер алып тұрдым содан. Содан ойланып жүрдім, бұл қалай болады екен. Ойланып жүріп жүрдім де содан осы әнді шығардым. Далада бұл деген бір қой кезек. Екі қой кезекте шыққан әнді. Әндердің бәрі қой кезекке толып дейсің ғой. Жаңағы ана туралы шығарған әнімде осы жалпы идеясы сол қой кезектен басталған. Қазақ деген өзім кішкене тентектеу өсім, содан қазақ айтады ғой, тентекті көбіне қойдың артына салып тезге салған ғой. Қойдай жуас қылып қойған ғой. Содан қой бағып жүріп енді осы әнді шығардым. Әбіш бауырым, сен сияқты армияға бармаған қазақтың жастары көп, жастары өтіп кеткен жастары қазір келіп жатқан, солардың барлығына бір мотивация деді қазір тілде бір жігер беріп осы өлеңді орындап жіберсең. Мен де асығып отырмын тыңдауға. Мелес ағамыздың сөзіне жазылған әні өзіңдікі, әні Абылайхан Мақсотовтікі. Қызды сендіруге серт еттік, тентілерге жарасады тентектік. Армияға бармады деп айтасын, екі жылмен өлшемдейді еркектік. Қыздар-қыздар қызыл сөзге сенбендер, жел сезімнің жетегінде ермендер. Екі жылда ит болады күшіктер. Бөрік киген бөрілерді бөлмендер. Ақынның ғой әруақтар жармаған, қалын жаумен қағысуға қарманан. Қобыланды сержант болды дейсінде, албамыстар армияға бармаған. Қыздар-қыздар қызыл сөзге сенбендер, жел сезімнің жетегінде ермендер. Екі жылда ит болады күшіктер, бөрік киген бөрілерді бөлмендер. Екі жылда ит болады күшіктер, ей, бөрік киген бөрілерді бөлмендер. Ой, рахмет, Абылайхан бауырым. Алпыс сені домбырадан айырмаған нәрсе екен негізінде. Бірақ та десе де біздің форматымыз сұхбат, ол өзіңнен әңгіме сұрау, сұрақ қою. Енді әңгіменің төркінін ақындыққа қарай бұрсақ, соның ішінде кітап оқу. Мен өзіңмен жақсы араласам, қалаға барған кезде үнемі хабарласып тұрамыз, бірге түстенеміз, үнемі рухани байланыстамыз. WhatsApp әлеуметтік желісі болсын, мессенджер болсын, телефонмен де сөйлесіп, звондап үнемі хал біліп тұрасың өзің. Жалпы сұрайын дегенім, қазіргі кезде мына жастардың кітап оқуы өте әлсіреп кетті. Енді бұл туралы әңгіменің тізесін шығарып тастады ғой біздерде. Мысалы, мен сенің кітапты көп оқитыныңа риза боламын. Қадыр Мырзалиев атындағы өнер және мәдениет орталығында күзетші болып істедің. Сол кезде сен мәдениет сақшысы. Иә, мәдениет сақшысы болып істедің. Сол кезде сен сол мәдениет сақшысы болып жүргендегі уақытты өте тиімді пайдаландың. Бағанағы қызметіңнен сол тыс уақыттың барлығын кітап оқудың қадырдың қазынасына былайша айтқанда өзіңе керектіні алдың. Одан бөлек те көптеген ақындарды, жазушыларды оқыдың, құнаға жата жасына оқыдың. Сол кітаптың ішіне кіріп оқыдың. Оны өзім де білем, өзім де көрдім.
2-3 мәрте. Жалпы осы жинаған әдеби багажың, осы білімін қазіргі кезде жазба поэзияда пайдаға асып жатыр ма? Және осы кітапты оқуға деген, кітап оқуға деген қызығушылығын жастардың қалай арттырамыз? Осы 2-3 сұрақта кем қамтып жауап берсең. Әрине, біріншіден өзім қазір орталығында мәдениет сақшысы болып жұмыс істедім, бірақ өзіңіз айтқандай, сол кезде көп шығармалармен таныстым. Көп ақындардың шығармасын оқыдым, жазушылардікін оқыдым. Тыныштықбек ағамыздың, Серік Ақсұңқарұлы, Есенғали ағамыздан, Есенғұл Жарасхан ағаларымыздан, өзіміздің Жанғали ағамыздан оқыдым. Көптеген ақындарды сол жерде оқып, өзіме біраз керекті дүниелер жинадым. Соның бірден бір пайдасы тиіп жатыр. Жазба поэзияда, былайша да ортада көп пайдасы тиіп жатыр. Ал енді мына жастарды кітап оқуға қызықтыру деген сөз. Оған келер болсақ, қазіргі таңда ол деген үлкен бір мәселе болып кетті ғой. Қазір көп адам келмейді кітапханаға. Жастар, әсіресе мына әдебиеттің айналасында жүргендер келеді. Сосын тіл мамандары, сол немесе әдебиетке қызығатын адамдар болмаса, былайша адамдар қазір көп кітапханадан трансляция ішінде бизнес кетті. Өйткені қазір интернеттің заманы, көп сол керекті дүниелерді интернеттен алады. Иә, Google-да табамыз деп ойлаймын. Google-ден тере қояды да, сол оқитын дүниені содан оқиды, сосын кітапханаға көп келе бермейді. Негізі кітапханаға барып тұру керек. Адам ол деген кітап деген өзінің біріншіден сауатын да шығады, екіншіден рухани байлығын оқып, өз өзімді жетілдіріп, сол кітаптар үшін мысалы кітапханада тек қана поэзия, проза, романдар емес, басқа да мотивация беретін кітаптар бар деген сияқты. Мысалы соларды оқып, сондай бір осы кітапханадан көп нәрсе алуға болады ғой жалпы. Менің өзімнің тілейтінім осы кітапхана жетімсіреп қалмаса екен деп тілеймін. Өйткені кітап деген барлық жақсылықтың бастауы ғой. Заман әдеттерден тыйылып, кейін көріп, өзіміздің буынында кейін көріп ақтарды осы кітапханада болып, кітап оқып отырса, соның өзі керекті мәліметін іздеп, білімді ұрпақ керек қой қазіргі біздің заманға. Енді Абылай хан бабамыздың өзі айтады ғой, білікке сенген заманда ешкімге есе бермеді, білімге сенген заманда қапыда қалып жүрмедік деп. Содан қазір білімге сенетін заман кітап оқу керек болсын. Кітап сол білімнің бастауы. Енді мінез де керек адамға. Білімнің мінез тәрбие керек деген сияқты. Адам өзін бірден бірден қалыптастыру керек жалпы. Енді Әлихан Бөкейханұлы атамыз айтады, ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Бірінші мінезді болып, сосын білімді болса келешек ұрпақ, біздің буын еліміздің келешегі кемел жарқын болады деп ойлаймын. Рахмет үлкен. Абылайхан бауырым, сұхбатымызда өз соңына тәмамдала келді, бірақ та тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл сұрақты мен көп адамнан сұрап жүрмін, әсіресе осы әдебиетке қатысты, поэзияға қатысты, айтыскерлерге, айтыс ортасына қатысты, айтыскер ақындарға қатысты. Адамдардан сұхбат алғанда міндетті түрде сұрайын. Талғат Мұқи ағамыздан сұрадым, Дәурен Шамұратов деген менің жан бауырым бар, одан да сұрадым. Өзіңнен де сұраудың реті келіп отыр. Оралдағы Ақжайық өңіріндегі әдеби орта қазіргі кезде қандай баға бересің, өзіңнің субъективті көзқарасың, және айтыскерлердің ортасы қандай? Жалпы айтысқа дайындалулары, яғни жазба поэзияларының ізденістері, мысалы мүшәйраға қатысулары деген сияқты, қандай өздерінің ішкі мақсаттары бар? Енді ол ортада сен жүресің, араласасың, көресің. Соны өзіңнің көзқарасыңмен, өзіңнің таным түйсініңмен бізге жеткізіп берсең.
Жалпы айтканда биздин айтын әдеби ортасы қазіргі таңда өзіміздің бүгін алдыңғы аға буындар бар. Жаман емес, жақсы бір-бірімен хабарласып отырады. Қазір көбіне әлеуметтік желі болып кетті. Сол әлеуметтік желіден қазақтай сарасып қалай сосын мүшәйраларда, жиындарда бас қосып сөйтіп отырады. Мысалы, Бауыржан Қалиұлы ағамыз келгенде жақсы-жақсы бастамалар болып отыр. Жазушылардың төрағасы болып. Енді әдеби ортада қазір қашта даму бар біздің неде. Оралдың, жалпы Оралдың ағандарында. Оның бірден-бір дәлелі кешені бар. Жарыстарда анасы былтыр былтырғы мүшәйра ауданы республикалық мүшәйралардан нұртілеудің биіктен көрінуі жарқырап оның алдыңғы нелерде мәдлен азаматтардың жарқырап шығуы Сейілхан ағамыз бар Сейілхан ағамыз бар өзінің сол кісілердің биік белестерді бағындырып биіктерден көрінуі соның өзінің жайық әдебиетінің қарыштап дамуы деп ойлаймын өзім Өзім бір жағынан адамға бір-біріне поддержка дейді ғой. Бір жағынан соның да арқасы шығар бір-бірін көтермелеу деп мысалға Шерхан ағамыз, Аслан ағамыз олар Алматы, Астанада ғой енді бауырымдап тұрып қазақтың өзіміздің Оралдан шыққан ақындарды көтермелеп сөйтіп жүреді ағаларымыз өйткені өзім көрем бірден бір Шерхан Талап ағамыз мысалға менің өлеңдерімді массагетке сайтына шығаруға бірден бір көмектескен адам сондықтан ойлаймын алдағы уақытта жайық поэзиясын болашағы жарқын болады деп ал енді айтысқа келер болсақ айтыскер ақын ағаларымыздың ортасын өзіңіз де қойып біле білесіз жақсы орта ғой керемет берекелі орта ұйымшыл бір бірінің көңілін жықпайды туын жықпайды деген секілді бір біріне жаны ашып көмектесіп солай жүреді сосын көптеген жайық айтысының енді тарихын өзіңіз де білесіз ғой қатимолла ағамыз бар шолпан апамыз бар тарих апамыз бар сол кісілерден жалғасып келе жатыр ғой айтыскерлер қазіргі уақытта бірден бір Қазақстан бойынша мықты айтыскерлердің қатарында өзіміздің айқын айтыскерлер аға апаларымыз да бар қорыта айтқанда осы дейсің иә рахмет Абылайхан бауырым бүгін сұхбатқа келісіп уақытыңды бөліп біз ұсыныс жасаған кезде осындай біздің ойымыз бар осындай бір жоспарымыз бар еді Әбуш бауырым осындай түсірілімге съемкеге қалай қарайсың дегенде ешқандай бас тартпай ешқандай сылтау айтпай бірдей келісіп жақсы әңгімеңді айтқаның үшін сырыңмен бөліскенің үшін және барлық өнерің үшін бастысы сыйластығың үшін әдебиетке деген қазақ айтысына деген қазақтың ән өнеріне деген жанашырлығың үшін барлығы үшін біз саған алғаусыз алғысымызды білдіреміз өзімнің атынан жалпы түсірілім тобының атынан және жер үйі жаңа қаланың қасиетті жаңа қала өңірінің атынан саған шынайы алғысымды білдіремін аман жүр ғұмырың ұзақ болсын екі дүниеден жақсылық нәсіп етсін алла тағала өнеріңді шыңдап тек биіктерден көріне бер деген тілегімді жолдаймын қазақтың жазба поэзиясында да қазақ айтысында да және қазақтың ән өнерінде композитор қырыңмен әншілік қырыңмен өзіңнің қолтаңбаңды қалдыруға біз шынайы тілектеспіз үлкен алғысымды құрметті достар мінекей біздің Абылайхан бауырымызбен жасаған сұхбатымыз аяқталды міндетті түрде көресіздер бұл сұхбаттың бір ерекшелігі біз бұны еш жерін қимаймыз былайша айтқанда орысша айтқанда без монтаж дейді ғой камераны қостып сол айырғанға дейінгі нәрсені сіздер көресіздер амандыққа қауышайық бастысы еліміз мына індеттен аман есен шықсын ұрпағымыз жыламасын аналарымыздың көз жасы тек қуаныштан ғана төгілсін қазақы контентті бірге дамытайық сіздерге деген құрметпен мен жанайдар